Армысыздар, құрметті спорт сүйер қауым, эфирде спорт тайм хабары және оның сұнушы Мұрат Мұқашұлы. Хабарымыздың бүгінгі кейіпкері еліміздегі танымал атбегінің бірі Қуат Әбсәлемов. Ассалам алейкум. Қалыңыз қалай? Алейкум ассалам. Қош келдіңіздер. Келіп қалдық. Кеше енді бір үлкен бәйгеде жүлделі болыпсыздар. Бір жағы құттықтап келіп отырмыз сіздерді. Бір жағы сіздердің жүректерімен жақынырақ танысайық деп. Әумин, рахмет. Кеше маусым жабар алтын тайы Алматы ипподромында өтті. Сол жерде енді үлкен жарыс болды. Үлкен жарыс болды. Сол жерде 12 ат қатысты. 16 километр болды. Сол жерде бас жүлдесін жаңа Ақмандай деген байталымыз бір келді. Аллахтың қалауымен. Бәрекелді. Кешегі жарыс 12 ат шапты. Скорость қатты болды. Бас бәйгесін әйтеуір Аллахтың қалауымен. Сіздеріңіз бұйырды. Отып, иә, бұйырды бізге. Бәрекелді, онда Ақмандай тезірек көрейік. Осы ғой Ақмандай? Жоқ, Ақмандай мына жақта. Онда танысайық Ақмандаймен. Мына жақта. Ақмандаймен таныстырайық. Танысайық, келе. Бәрекелді, чемпионымыз осы ғой? Иә. Кешегі 16 шақырым қашықты. Алдыңа жан салмай шыққаннан алдында шығып, сөйтіп бірінші келді. Бәрекелді. Үмітімізді ақтады. Үмітіңізді ақтады. Мерейлеріңіз тасытты ғой кешегі күні, иә? Иә. Кешегі жарысты енді Қуат, маусым жабар жарыс дейсіздер. Осы маусымдағы осы кезеңде ең соңғы сайыс болды ғой? Иә, ең соңғы сайыс болды. Енді биылғы жаңағы пандемияға қарсы біраз не болды, мынандай бір жарыс болмады. Жарыс дұрыс болмады. Сондықтан осы маусым жабар Сібір последний бәйге болды. Бәрекелді. Сол енді өздеріңізге бұйырған өте қуанышты жағдай. Аллахтың қалауымен алдындағы осы ипподромда бір жарыс болып, сол жерде қараторғайымыз топ жарып еді. Ол кезде осы жылы Ақмандай бірінші келді. Бәрекелді. Енді 16 шақырым 12 жүйрік қатысыпты. Оңай болмаған шығар, бұл Ақмандайды жарысқа дайындау барысы қалай болды? Оңай болған жоқ. Жәнегі Ақмандай мында Ресейден келді. 23 күн. 23 күн бұрын келді, 23-ші күні бәйгеге түсті. Бәрекелді. Бір айдың ішінде келіп жарыс ұтты, иә? Иә, бір айдың ішінде келіп жарыс ұтты. Керемет. Жаңағы коллективпен енді әрі бері барымызды салып дайындадық. Қуаттың күліп отырған үмітінің бірі осы Ақмандай атты жүйрік. Шашасына шам жоқпаған Сайгүлік біздің түсірілім тобы барған күні тынығып тұр екен. Себебі бір күн бұрын ғана Алматы ат шабарында ұйымдастырылған бәйгеге қатысыпты. Тынысы кең тұяқтылар тартысқа түскен топтан жеке дара қара үзіп, бапкерлер сенімін ақтады. Ал ең таңданарлық тұсы Қуат бастаған мамандардың Ақмандайды аз ғана уақыттың ішінде баптап үлгергендігінде. Бір айдың ішінде, бір айдың ар жақ бер жағында атты, шетелденген атты жарысқа баптап дайындау және топ жару ол оңай емес шығар. Дайындық барысында бір ерекшеліктер болды ма? Ерекшеліктер болды. Бұл жолдан келгесін бір азғандай бір жөтеліп сөйтіп бір суық тиіп енді жол болғасын солай болады аттарда. Сол болды, оның жаңағы ингаляциясын жасап, жаңағы уколдарын салып, жаңағы антибиотиктерін. Сол бір не болды бізге, бір 2-3 күн осындай бір системасын қойып. Ал дене бітімі жағында мынау майы дейді ғой, жаңағы бұлшық еттер жағынан да бір нелер болған шығар жұмыс істейді. Жолдан келгесін талады ғой, бұлшық еттер талып қалады. Жаңағы кеше бәйгеге шолып келсе, бүгін, например, жабулап бұны жүргізіп қоямыз. Жүргізіп, бусандырып, сол кезде денесінен бір сәл пәр тез шыққан кезде біраз жібітеді, босатады да. Бірінші рет бәйгеге түскесін солай жабулап, нетіп аламыз, терлетіп аламыз келесі күні. Аузымен құс істеген тұлпарлардың қалыбын бұзбай, қалпында ұстау қиынның қиыны дейтін мұндағы бапкерлер. Мәселен, Қуат пен оның көмекшілері бір жүйріктің жілік майын толтырып, ащы терін алып аламанға қосқанша біраз тер төгеді. Құдды бір қамбар ата төлімен бәйгеге өзі бірге түсердей дайындалады. Ұйқысыз түндер, күлкісіз күндер, маңдай тер қажы қайраттың бәрін арғымақ баптап шығарудың жолына сарп етеді. Кешегі жарыс енді
бір немен өттен, да, қуанышты болғасын біраз не болды. Он алдында бір-екі суткадай, бір ұйқыда дұрыс болмады өзі. Жанағын өзінде осы бір сағат бұрын ғана тұрып жұмысқа келгем, шаршадым кеше. Атқаған оңай емес, сіздерге де оңай емес қой? Оңай емес. Алдында бір суткадай ма, мен вообще ұйықтамадық қой. Дайындадыңыздар? Да, уақытын санап, басын көтеріп, жаңағы тоқ тоқ қалмасын әрі бері деп. Балалар да бізбен бірге. Біз ұйықтамасында. Олар да ұйықтамайды. Сонымен... Ең бастысы енді түн ұйқыңызды төрт бөліп, бағып қаққан осындай жүректеріңіз, үміттеріңізді. Үміттерімізді ақтады енді, иә. Бәрекелді. Ақмандай. Ақмандай деп қойған атымыз, бізде Ақмоншақ деген жүйрігіміз. Елімізге танымал жүйрік. Иә, соған нетіп. Ырымдап. Ырымдап, соған Ақмандай, жаңағы Ақбота деп, Ақбота да көктемде бір бес бәйгеде өтті. Бәрекелді. Көктем биылғы 2020-да бес бәйге өтті. Бәрекелді. Енді Ақ деп қойған, ырымдап қойған аттарыңыз? Деп, Аққа Құдай жақ деп, Ақмандай, Ақбота, жаңағы Ақмоншақ деп. Қуат еліміздегі ат саласындағы селекциямен айналысатын білікті маманның бірі. Баяғының Күреңбайы дерсіз. Лагерді құлағынан, Тайболды тұяғынан танитын мұндай азаматтар қазір некен саяқ. Іштей разы болды. Түрін жасаған аз уақыттың ішінде болмысы бөлек бапкердің аузынан бүгінгі күннің түйткілді мәселелерінің біразын естіп білдік. Бапкерлік, атбегілік деп бөлек. Тағы бір қырыңызбен танылып жатсыз, соңғы кезде танылып келе жатсыз. Мынау аттың тегін тану дейді ғой, селекция былайша айтқанда. Сол жағынан да өзіңізді бір танымал деп естейміз. Бұл былай қарағанда енді қазақта тектіміз ғой енді, халық деп айтады ғой. Сол сетін жылқымалда ата тегі сол бір жағынан мықты болу керек, жаңағы селекция дейді, селекция жағынан, например, бүйтіп айтсам болады. Например, бізде жақсы айғырға, жақсы мықты айғырға, машин тұрып жүрген айғырға, машин отырып жүрген биені Қазақстанда үйтіп тор сала беруге тоже дұрыс емес. Оның ар жағында бір несі бар өзінің, бір не үшін селекционер деген не сөз шыққан, бұны селекционер адамдар бар да. Мамандар, иә? Мамандар бар. Ол кісілер, например, өздерінің жұмысы сол. Бұл жаңағы стайерный биеге там спринтер отырғызып, маллер отырғызып, иә, жаңағы сөйтіп шығарады. Бәрекелді. Енді тағы бір айта кетсек, ол өте маңызды. Қазіргі, например, чистокром деген өзіміздің асыл тұқым нелерге көп адамдар, жақсы мықты ағаларымыз бар. Мақсат аға, Ақаев, Орын таяғымыз. Бұл кісілер бұрыннан селекция жасап, талай тұлпарлар шығарған. Асыл тұқымдандырып, иә? Асылдандырып жатыр. Иә, жаңағы паспорт. Осы сөзіңіз аузыңызда, Қуат, соңғы кезде осы төлқұжат мәселесі, өзіміздің қол тумалардың жа төлқұжаты, паспорты жоқ, тегі ар жағы сондай бір бұлыңғыр деп жатады. Осы ат спортында, ұлттық спортымыздағы бір кемшілік деп айтуға бола ма осы дүниені? Төлқұжаттың жоқтығы. Кемшілік деп айтуға болады. Негізі бие мен айғыр одан туған бір құлыны паспорт жасалу керек, мен ойымда. Ол порядок болу керек та. Бұл ертең, например, құжаты бар да. Заңды, иә? Заңды. Талай мықты биелерге батыр, талай айғырларға батыр, солардың бәрінен өзімізден шығатындай уақытта болды уже. Біраз жыл кіріп, паспорт жасап, жаңағы паспорт жасатқан кезде жаңа құлының құйрық жалы жұлынып, жаңа ДНК жіберіледі. Сол ДНК арқылы жаңа паспорт жасалады. Жасалады, иә? Сол арқылы анықтайсың. Тегін. Иә, иә, иә. Біз енді бәйгеде сұрамайды ғой паспортты. Атын ауызша айтамыз да, жаңағы қазақылап ат қоясыздар. Иә, жаңағы біз бәйгеге келген кезде бірінші енді регистрация жасаймыз ғой. Регистрацияда аты кім деп сұрайды, сол кезде жаңағы Ақмоншақ дейміз, ат иесі Қозыбаев Мұрат ағамыз деп, жаңағы сол секілді. Шетелде ондай не жоқ, паспортпен бәрі таза тіркелу бойынша, паспорт бойынша оның аты, жаңағы хозяины, бәрі сол жерде болады бұлар. Аслан аспандағыны армандайды. Тек Қуат ағасындай атбегі, мықты бапкер болсам дейді. Қазір ағасына көмектесе жүріп, біраз дүниені үйреніп қалыпты. Лагені жанындай сүйетін өреннің арманы ат спортының өркендеуіне үлес қосу. Мына осы аттардың қасында 24 сағат боламыз, астыларын қараймыз, тазалаймыз, мінеміз, проескіға шығамыз, қалай суытамыз. Соның бәрін ақылдасып осы Қуат ағаларым, Сүйтуаш ағаларыммен бірге ақылдасып, шешіп, соның нәтижесін, жемісін көріп жатырмыз. Кеше енді
Аллахтын қалауы мен Ақмандай деген байталымыз отты. Оның өзі де бір қуаныш, қуаныш сыйлап өз аттар пастайына қараймыз. Күні-түні осы аттардың жанындамыз. Оңай емес енді осы. Жатсаң да тұрсаң да осы аттарды ойлап, осы аттың ағасында пастайына жүргені. Осы ағаларымыз сияқты үлкен бізде. Тренер болсақ деп өз армандаймыз осы балалардың бәрі. Сол күнделікті режим өзі. Таңғы алтыда тұрамыз, су қарамыз, шөбін береміз, жемін береміз, сүтін тазалаймыз, далаға шығарып мінеміз. Күнделікті жұмысы ғой, күнде бір режим. Соны үзбейміз. Қуаттың өзі де осы балалар секілді жастайынан атқа құмар болып өседі. Шығыс Қазақстан облысының тумасы. 1985 жылы дүниеге келген. Алғаш рет туған жерінде өткен үлкен бәйгеде атқа шауып, додаға түскен. Тәңір сыйлаған таланты мен қызығушылығының арқасында шығыстық шабандоз шетел асып, бағын сынаған кездерде болыпты. Ағаларымыз отыр-отыр шап, үйрен деп, соған үйретіп, өзімді прям жұлқынып тұратын сондай. Соң отырғызып, үйретіп, содан бастап шауып, кішкентай кезімнен атқа жаңағы уже конкретно профессионалды уже жақындауым болып деді. Павлодар қаласында жет ағайын деген үлкен бір не болды. Сол кісілер атыстап жаңа сол жерде заводта жұмыс істедім. Сол жерде жакей болдым, жаңа гладкиге шаптым, бәйгеге де шаптым, Ресейге де шықтым гладкиге шауып. Жаңа Абхазия деген жерге барып шаптық. Қалай болды? Жақсы, біз команда бойынша барып бір жеті жатып, бір жеті шаптық, күнде шаптық. Соның екінші орын алып қайттық команда бойынша. Жеті команда жарысты. Сонымен аптаның аяғында екінші орын алдық сол жерде. Біздің кейіпкеріміздің бапкерлікке бет бұрғанына да 10 жылдан асқан. Соның өзінде білгенімнен білерім, түйгенімнен түйерім әлі де көп дейді. Қуат бапкер жан жақты зерттеліп, зерделеніп барып, қатардағы жылқыдан құс істеген тұлпар шығару үшін мамандардың білімі мен тәжірибесінің ұдайы жетілдіріп отыратынында алға тартты. Жылда-жылда бірденке алады екесінде, жылда-жылда бірденке пазынға дейсін, бірденкені изучеті, бірденкені әкеуір ойыңа келетті. Осында екен көй. Жылда бірденке үйленесінде. Жаңалғаша. Да, жаңалғашла дөзіңе. Соны орша бір мақал бар еді, век живи, век учись деп, сол секілді. Бұл ғылым деңші? Да, бұл үлкен ғылым. Жаңағы атты дайындау, атты бұл сөйлей алмағасын, не керек болған қасқабағына қарап, соның бәрін. Танисын. Аттың жанында жүргісінде біраз мықты-мықты азаматтарда бар ғой, аттайын деп жүрген. Жылқы малының киесін, қадір қасиетін осы салада жүрген жігіттерден артық ешкім білмес. Олардың әсіресе бәйгеге түсетін тұлпарлардың күтіміне ерекше көңіл бөлетінін байқадық. Баласындай бағып қағады. Жайылып жүргеннің өзінде далада біздің аттар тағамен жүреді. Тағамен. Иә, бүкіл маткамыз тағамен жүреді. Не үшін? Енді бұлар ана өзіміздің қазақ қималдар секілді жүре берсе тасырқап жаңағы нетеді. Тұяқсын болу үшін. Ат, иә, тұяқты таға қорғайды, таға атты қорғайды деп. Сол сияқты. Ол не? Сол постоянно осылай тағалақ қойып отырамыз. Айына бір рет тағалаймыз. Бүкіл матқа алдыңғы аяғын тағалаймыз, артқы аяқтарына тиіспейміз. Биылғы індеттің кесірі бәйгеге де тимей қойған жоқ. Атбегілер дайындалған, біраз додаға карантин кедергі болды. Енді келесі маусымға дайындықтарын тыңғылықты пысықтауды. Дегенмен былтырғы жыл қуат үшін табысты болған. Басыма келерде ай оңынан туып, желмен жарысқан жүйріктері топ жарыпты. Батыста Сесем атаның үлкен бір бәйге болды. Сол жерде екі бөлмелі пәтер ұттық. Содан бір 20 күннен кейін алтын тұлпар Атырау қаласында, Жайық жағасында 10 миллион болды. 51 километр. Сол жерден бас бәйгесін ұтып алдық. Жаңа Қоян қасқа деген тұлпарымызбен. Екібастұз қаласында матчын ұттық. Жаңағы Нүркен Абдиров деген Қарағандыда сол кісінің асын бір бәйге берілді. Соны ұттық. Былтыр жақсы-жақсы бәйгелер ұттық. Жетісу жүйрігін ұттық. Жетісу жүйрігінде 21 километрден Ақмоншақ және
Қарағандыдан квартира ұттық бұлтыр. Бұлтыр екі квартира ұттық. Қарағанды қаласынан ұттық. Жаңағы дос балам екеміз Серік жаңағы Қазбеков. Атақты бапкер, досым. Екеміз кішкентай кезінен біргеміз. Екеміз сен демей, мен демей, бір нанды бөліп жеп, сөйтіп өсіп келетірміз. Қуат Апсалямов, Серік Қазбековте жетісулық бапкерлердің есімі республика көлемінде кеңінен танымал. Ақмоншақ, Қоян қасқада жүйріктермен толағай табысқа жеткен жігіттерден үйренсем, білсем дейтін жастар да бар. Соның бірі Нұрлыбе есімді мына азамат. Атбегіліктің қыр-сырын тереңірек меңгеру үшін сонау батыстан келіпті. Өзім Атырау облысында ат спортымен айналысқам, біраз жетістіктері жеткем. Осы Қуат ағамызбен 2019-да танысқамыз, тұлпарға келгенде ше. Сонымен осы Сикош ағамыз бар, және де Қуат ағамыз бар. Осы кісілердің қолынан тағы да біраз тәжірибе жинайын деп осы Алматы қаласына келгенмін. Қазір осы кісілермен бірге жұмыс жасап жатырмыз Алматы қаласында. Көптеген жетістіктерге жетеді деп ойлаймыз. Алла бұйыртса, командамыз мықты ғой. Сол командалармен бірге жетістікке жетерміз, бұйыртса. Келер жылы ерте көктемнен басталатын бәйгеге сайгүліктердің сақадай сай тұрғаны абзал. Ол үшін қазірден қамдану керек. Міне осындай шаруалардың басқасында әрине Қуаттың өзі жүреді. Айтып отырсыздар ғой енді. Аттың бабы. Аттың бабы неше күнде дайын болады. Негізі мен ойымша аттың бабы 90 күнде ғой, 3 айда. 3 айда дайын болады ат. Енді жаңағы тренировкада жүрген аттар. Олар 3 айда дайын болады, ә? Иә, 3 айда дайын болады. Бұл бірақ аттың бабы арқалай шығар. Әр аттың бабы арғарай, арғалай. Бірақ енді біраз қалай деп айтсақ болады, бір ол қысқы жұмысына байланысты. Қысқы жұмысы маусым алдындағы ма? Иә, маусым алдындағы қысқы жұмысына байланысты. Қысқы жұмысы тренировкасы мықты болу керек. Ат қалай қысқы жұмысы мықты болады, солай өзі де бәйгеде сол жаңағы несін көрсетеді. Жаңағы, иә, шамасын көрсетеді, жаңағы жілік майы толық шығып, жаңағы тренировкасы бәрі қыс бойы ауырмай, жөтелмей, өз иммунитетіне қарай. Иммунитет. Аттың иммунитетіне қарай. Шамамен, бірақ енді өзіңіз айтып отқандай, 90 күн, ә? 90 күн, иә. Шамамен. 90 күн. Үлкен спорттағы боксшы, палуандар секілді бәйге аттарының да ағзасын шынықтыру аса маңызды. Оларға да түрлі дәрумендер шындайтын, шыдамдылығын арттыратын арнайы дәрілер беріледі. Жаңа фармакология жағында көбінесе салатын дәрілеріміз енді натрий хлорид жаңағы системасын салып тұрамыз. Бұл жаңа обезвоживание болады. Атты тер аламыз, сол кезде система саламыз. Жаңағы витаминдер бар, өзі атқа арналған. Дәрілер, иә? Дәрілер, иә. Өзіміздің бір атқа арналған өзім бір бір магазин бар. Тұлпар деген. Сол кісілер өзі Ирландиядан әкеледі. Демек дәрілер шетелден, иә? Шетелден келеді, иә. Шетелден келеді. И жаңағы дәрілерден былай негізі мен ойым өзі жеп енеткен жақсы боламын деп ойлаймын. Витамин, ну, жаңағы таңдаған, иә, таңдаған жеп, жаңағы маркобы бар, жаңағы сәбізі бар. Табиғи өнімдер. Иә, табиғи өнімдер. Сәбізі бар, жаңа алмасын береміз, сәбізін береміз, жаңа қант береміз, патока береміз. Енді атқа арналған өзінің бір премикстер шет мемлекеттен келіп отыр, ол жаңағы Ирландиядан. Соны жеміне араластырып береміз, оның ішінде жаңағы сбалансированный кальций, фосфор. Қазір мұндағы тұлпарлармен күніне екі рет мініліп жаттығу жасалады. Аянға салады, біраз желдіртіп алады. Күшін байқайды, аяқ алысын бақылайды. Жарыс жоқ кезде бабын жоғалтып алу үшін дайындық үзіліссіз жалғаса береді. Осылай ерінбей еңбек етіп жүрген Қуат бастаған бапкерлер өзіміздің қолтумаларымызбен де топ жарсақ деп отыр болашақта. Алтын уақыттарыңызды денсаулықтарыңызға арнаңыздар, спортпен айналысыңыздар, өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша.